Өңірде қарашаның 24-і мен 26-сы аралығында соғым операциясы өтті. Оның барысында полицейлер ет өнімдерімен қарамалды заңсыз тасымалдаған және саудалаған заң бұзушыларды анықтады. Бұл ретте 450-ге жуық солтүстік қазақстандық тәртіп сақшысы жұмылдырылған, толығырақ келесі бейне материалда. Соғым операциясы еліміздің әр өңірінде қарашаның 24-і мен 26-сы аралығында өтті. Аталмыш шараға 450-ге жуық солтүстік қазақстандық тәртіп сақшысы атсалысты. Солардың ішінде 35-і ветеринария бөлімінің мамандары. Шара аясында әр аймақта 76 мобильдік топ құрылып, олар ет өнімдерімен қарамалды заңсыз тасымалдаумен заңбұзушылық фактілерін анықтады. Базарлар және ет өнімдерді мен малды тасымалдайтын көліктер тексерілді. Облыс орталығындағы базарлардың бірінің жанында Аққайың ауданының тұрғыны ұсталды. Ол сиыр етін саудаламақ болған. Тексеріс барысында ет өнімдерін сатуға қажетті құжаттарының жоқтығы анықталды. Ендігі кезекте заңбұзушы 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейтін болады. Бұл 45 000 теңгеден асып түседі. Откуда мясо? Ленинск. Документы не успели взять? Жыл басынан облыс бойынша 72 мал ұрлау фактісі анықталды. Қазіргі таңда оның 51-і әшкерленген. Мөлдір Мақышева облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленген.